Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін бір жасағаннан өте жақсы шығатын блинді дайындайтын боламыз. Ол үшін 3 жұмыртқамыздың үстіне шекерімізді салып, жақсылап араластырамыз. Жұмыртқамыз бен шекеріміз өте жақсы араласуы тиіс. Содан соң осының үстіне сүтті құйып араластырамыз. Сүтіміз мұздай болмауы тиіс. Міндетті түрде жылы сүтпен жасаңыздар. Сол кезде блинді өте жақсы шығатын болады. Содан соң 1 шай қасық ас содасы және сұйық майымызды құйып, венчиктің көмегімен араластырып аламыз. Ұнды өткізгіштен өткізіп дайындап қойыңыздар, немесе осылай сүзгіштің көмегімен ұнымызды жаймен салып араластырамыз. Ұнды бірден сала салмаңыздар, себебі іртік болып қалуы мүмкін. Осылай жай-жайдан, аз-аздан салып, жақсылап венчиктің көмегімен араластырып аламыз. Енді осы дайын болған қамырымыздың үстіне қайнап тұрған жылы суды жаймендеп құйып араластырамыз. Бірден құя салуға болмайды, жұмыртқамыз пісіп қалуы мүмкін. Сондықтан осылай аз-аздан құйып, жақсылап араластырып аламыз. Ал блиніміздің қамыры дайын. Осы рецептпен жасасаңыздар, міндетті түрде өте жақсы шығатын болады. Содан соң тапамызды отқа қойып майлаймыз. Тапамыз міндетті түрде блинға арналған тапа болған дұрыс. Осылай блинімізді құйып, екі бетін кезек-кезек пісіріп аламыз. Осы лопатканың көмегімен алып, шет-шетін аударып, екі жағын пісіріп аламыз. Ал блиніміз дайын. Барлықтарыңызға жасап көруге кеңес беремін. Сіздермен болған аяулым. Каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.